жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы 2022 жылы маусымның 5 күні ата заңымызға референдумдар қабылдап, өзгерістер енгізіп, біздің президентіміздің жарлығы бойынша жаңа заңдар еніп жатыр. Сол жерде президентіміздің айтқан сөзі бізге ұнады. Яғни менің бастығым халық. Менің басшы құрамдарым халық. Сіздер. Қызметкерлердің бастықтары өздерінің бастықтары, министрлері. Я біз бөлек демейміз, сол заңмен жүреміз. Бізге заң шеңберінен шығуға тыйым салынып, шықпаймыз. Заңмен жүреміз, білесіздер. Және заңмен жүруге шақырам. Мен біреуді ұятқа қалдырып, біреуді масқарасын шығарайын деп жүргенім жоқ. Яғни менің күресіп жатырған заңсыздықпен күресіп, сыбайластыққа қарсы күресіп, белсенділік танытып жүрген жайым бар. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Тура біздің президентіміздің айтқандай. Енді осы жаңа Қазақстанның құрылуына президент, министрлер ғана атсалысу емес, біз де атсалысып белсенділік таныту керекпіз, ағартушылықпен айналысу керекпіз. Иә, тағы айта кететін, заң бәрімізге ортақ, заңмен жүріңіздер. Полиция қызметкерлері, сіздердің құлақтарыңызға да алтын сырға, заңмен жүріңіздер. Біз түсіре береміз, тоқтамаймыз, түсіре береміз. Қашан заң барлығы орнықтырылмағанша. Тура біздің Шымкент қаласында қазір полицейлеріміз өте тамаша. Заңмен толықтай жүреді, толықтай келіседі заңның мәселелерін айтатын болсақ. Например, Алматы облысы, Тараз, Жамбыл облысы сияқты емес полицейлеріміз. Енді мен ұзақ жерлерге онша барып көрмедім. Ары қарай барып, оны да қабылдайтын боламыз, көретін боламыз. Басқа сол заңсыздыққа полицейлер түсіп қамауын қайтарам, сол себептен шығарам. Және басқа жүргізушілер осы іс-әрекетке түсіп қалмауын, заңсыздыққа түсіп қалмауын қайтару мақсатында осында видеолар шығарып жатамыз. Құрметті оқырмандар, біздің каналымызға тіркеліңіздер, таратыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің комментарий қалдырып, лайк басып таратуларыңыз көптің көруіне себеп болады. Өздеріңе қалаған жақсылықты басқаларға да қалауды үйреніңіздер. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар. Біз біргеміз. Мемлекет басшысы наурыз айындағы жолдауында ауқымды реформалардың басталғанын туралы айтты. Оның басты міндеті жаңа Қазақстанды құру. Жаңа Қазақстан дегеніміз ол ең бірінші, ең бастысы сол жерде мақсаты ол әділдік. Ауруын жасырған ажалсыз өледі дейді ғой, сондықтан ауруын жасырмауымыз керек. Кемшіліктер бар. Оны жасырмаймыз. Сол кемшіліктерді енді сіздермен ақылдасып, пікірлесіп, соны өзгертуге тырысуымыз керек. Онсыз ешқандай жаңа полиция болмайды. Жаңа полицияның функциясы сол, міне, жаңағы халықпен бірге болып, халықтың қорғаны болу, қалқаны болу. Әрине, полицияның қолында қалқаннан басқа шоқпар да бар. Ауыл шоқпарды осы халықты мазасын алып отқасын, берекесін алып отқасын. Мынау біздің қоғамға қауіп төндіріп отырғандарға жұмсауымыз керек. Сонда міне сенімді, сонда беделді полиция болады деп ойлаймын. Біз бір шетте отырғанда отыру керекпіз бе? Жаяу бараламыз ба? Акмилатор отырма. Неге мен фарын жақ көрсін? Қайтан фарын? Фарын жанып тұр. Акмилатор өліп қалды да фарын жанып тұр. Өтірік айта салды. Жанып тұр ма? Ә? Жанып тұр ма?
тағы жақ. Бұл жер боп тағы жақ. Неме атың кім сен? Айбол. Айбол, жат жаңа көлік құрал машина тұрып отырып қалды. Иә, қазір шақыр. Тағы жақтың ғой, тағы жақтың ғой. Папаник, дұқон. А? Мен жақсы адаммын ғой, мен айтамын. Жақсы адаммын. Бол, енді. Мен артыма шығып сөйлесем, шығар. Нұрбол. Ал, Айбол деңіз. Айбол, қай жер отасыз? Спецбатальон. А, спецбатальон ба? Машалла. Тыңдап тұр. Алла береке берсін істеріңізге. Өте күшті машинаңыз. Менің есімім Асқат болады. Аско-аско деп танып көпшілігі YouTube-тағы. Айбол, бір аптечка бар ма? Зеленка, зеленка керек болады. Не жағдай? Аяғым кішкене жарам бар еді да. Зеленка жақсы берсек кішкене. Жүзекке звондап беріңіз. Жоқ, сіздерде аптечка жоқ па сонда? Қазір бар, бар. Енді қай жерде ауырып отыр? Жоқ, 102-ге? Иә. 103-ке деген. А, зеленка керек та. Зеленка қасыңыз болды ғой. Зеленка бере саламыз. Аптечкіңіз бар шығар енді. Болды, зеленкін көрсетсеңізші. Просто ішінен зеленкін алып бере сал болды. Аптечкін ештеңе. Одан кейін вата болса? Вата ма или не? Хотя бы. Бинт па или? Вата да жерде. Келіңіз. Жүрін келейінші. Мынандай лейкопластер болмай ма әреке? Бұда, по-моему, өзінің ішінде несі болады. Бұның ішінде ше зеленкісі болады. Ол перекіс қой. Перекіс бар екен. А, зеленкісі қайда мынаң? Зеленка. Мына дешевый екен кәдімгі. 5 теңге. Зеленка жоқ, зеленка жоқ екен. Перекіс бар. Ну, не, ну, зон. Бинт дейді, бинт. Бинт мақта там. А, ана эластичный бинт деген. Нареке мынаны алыңыз. Мынаны байлайсыз. Мына эластичный бинт қой, бит аяққа киіп аласыз. Сетка. Бірақ я. Мынаның ішінде зеленка болады. Мынаң біреуін алшы әреке, мынаның ішінде бір зеленкісі болады, бір мынандай жаққанда сол жеріне зеленкі шығып тұратыны бар. Берейін ба, берейін. Біреуін берші. Қа, машинеде жабыстырып аласың да онда. Жоқ, қазір қолым жуғалып қалады ғой. Машине бар, нормально деген бар. Қолын жуатын антисептик жоқ па? Бар ғой. Қолын кір ғой. Қа, машинада бар ма антисептик қалмады ғой? Жоқ, антисептик емес, перекіс қой. Антисептик берсе айбол. А? Перекіс таза болу керек. Жоқ, не берсе? Антисептик берсе. Антисептик жоқ, перекіс бар. Зеленка дегеніңіз перекіс бар? Жоқ, жоқ. Айбол. Айбол. Анау мен көлік құралымда айбол. Қайсысы? Анау қараңыз, келіңізші. Келіңіз. Айбол, анау менің көлік құралым. Тура сіздердікіндей. Сіздерге қызығып мен де сатып алдым. Енді қасы қараңыз, рахмет. Оған бірақ мен ГБО орнатқам. Бір минут деді, құладыңыз. Қалайыз? Айбол, ГБО орнатқан көлік құралын тіркелу куәлігі бар ғой, техпаспорт. Техпаспортта жоқ, ГБО жазылған жоқ. Хаттама толтыра аласыз ба? ГБО-сы бар. ГБО-сы бар. Қай разница, қай жер, үсті, асты, іші, ішінде запасының асты жағына да? 48 литрлік. Негізінде жоқ па? Жоқ, техпаспортында жоқ. Нарушение ма? Нарушение. Иә, толтыра аламыз ба? Толтырамыз. Кеттік, хаттамаңызды алыңыз. Маған хаттама толтырып беріңіз. Ана тұрған көлік құралы. Қай жерінде тұр дейсіз оны? Мен сізге бәрін ашып көрсетем. Сіз хаттаманы алыңыз. Иә. Протоколды алыңыз. Протокол составлять етеміз. Эстакада болып саналады ма? Бұл эстакада болып саналады. Астына тұруға болады? Тұруға болмайды. Бірақ бұл жақта ана саян тұрып қойған ғой, сайран жақта. Саян кім болса, знактар болу керек? Жоқ, саян тұрып қойғанда ана көл құрамы. Шықпа саян, шықпа саян. Жоқ, орын жоқ. Орын жоқ. Нұрбол, ПДД-дан біліміңіз бар ма? Анда жүргізуші куәлігі сатып алмаған шығар сен, сіздер арнай. Қазір бір минут, бір минут, бір минут. Мына эстакаданың астында тұруға бола ма деп сұрайын деп жатырмын да ПДД-да. Жоқ, енді
Таңыста шығам, Ахмет отырып қалды осы жерде шығам. Бағана алып келдік, енді мен күтіп отырмын, тағы қыздырып көріп келіп, барып Мен сізді 15 минуттан бері түсіріп тұрмын да, аккумулятор өлген жоқ, бұл светтері жанып тұр ғой. Жоқ, енді. Бағана светтері жанып тұр ғой. Қалай отырсыз? Көресіз енді. Ота алмайды отын. Бағанадан бері ота алдырады. Жоқ, басқа нәрсе шығар. Мен білемін, мен бұны ота алдырып білемін. Может, басқа нәрсе. Қазір келеді. Мен ота алдырып қойдым. Біздің өзіміз мен. Қасыңыздағы басқа сатурник қайда? Сол кепті шақырып алып келу керек. Қазір электр шықмай. Иә, қазір келеді. Нұрбол, енді мына көлік құралының нөмірін планшетке енгізіңізші, ізденген. 0274. Ана ГБОсын тығып атыр ана ұлыға. ГБОны тығып атыр. Наш бір бәле мақтаға орап атқан шығар. Бәріп толтырамыз қазір. Ұрдыңыз ба? Бұл қай мекемеге тіркеледі? Ішкі істер министрлігіне ма или сізге ма? Ішкі істер министрлігіне сізге просто не беріледі, иә? Енді бұның қазір особый отметкасына кіріңіз. Міне. Міне. Жоқ, жоқ. Міне, полиса, сақтандыру полис. Міне, особый отметка. ТС, РК, ПТС. Мына үстіндегі нәрсе жазылып тұр ғой, міне. Көрдіңіз ба? Міне, кроссовер деп тұр да. Мына қараңыз, мына номерлер бар ғой, АКТП. Көрші? Әреке, бұл 174-пен істейді екен, біздердікі 110-мен істейді ғой. Ана кішкентайлау машина. Киловатт. Несі? Жүріңіз қасына барып, мынаның нумерациясын салыстырып. Демек, уже бәрін заңдастырған. Міне, 200, 5S 200. Міне. Мына жерде. 214 деп. Мынау ғой міне, ту бәрі. Болды, бәрі законны. Сіздерде бәрі законны. Просто енді, қараңыз. Қазір сіз маған хаттама толтырам деп атсыз. Габы оборудованный, переоборудованный. Техпаспортта жоқ болған үшін ГБО-ға. Бірінші бар, менде бар, мен сізге көрсетем. Хаттама толтырасыз. Бірақ, мынау переоборудованныйға жатай ма, жатпай ма? Енді қараңыз, сіздердің қарай, Асхат. Ойшысыңыз? Ерімбетович. Ерімбетович. Мен есім Айбол. Ерімбетович, қараңыз, бізге берілгені осылай берілді. Кім берді? Ау. Кім берді? Өкімет береді ғой енді. Кім берді? Тоқаев берді ма? Ахметжанов берді ма? Айтсаңшы, Таймерденов берді ма? Біздің ішкі істер министрлігінде басшы құрамдар берді. Иә, автохозяйство дұрыс па? Автохозяйство. Алла разы болсын. Атын білмейсіз, фамилиясын білмейсіз берген адам не? Мүмкін ақымақ шығар ол. Біздің ПДД-ны білмейтін. Не үшін? Білмеймін ғой, ПДД-да мынау переоборудованный болып есептеледі. Қазақстан Республикасының жол жүрістері дастан. Бұл жағдай бойынша, оны департамент бар ғой біздің. Сол жаққа барасыздар. Онда қазақстан ГБО-ны көресіз, Маған толтыра алмайсыз. Мен де айтам. Бұл жағдай бойынша ана Естоға барасыз. Жоқ, Естоға барасыз. Өзіңіздің частный машинаңыз ғой сіздің. Мынау не? Менің ақшам алынған машина. Сонда частныйларға заңдастыру керекпіз. Не частныйларға заңдастырмау керек? Бәрі ортақ қой, дұрыс қой. Берген ол ол жақта. Берген. Сіз ПДД-ын білесіз ғой. ПДД-ын білесіз ғой. Сіз беріп атқан кезде, например, мен ана бір любой адамның машинасын тоқтатамын да, ана Nexia. Nexia айтады да, асеке айдашы, мен шаршап тұрмын дейді. Или ішбағам дейді. Мен одан не тексеру керекпін? Айдауым үшін. Осы көлік құралын басқаратын санатындағы жүргізуші куәлігім бар ма, жоқ па, соны тексеремін, иә? Сіз өзіңіздің куәлігіңіз. Иә, иә, жүргізуші куәлігін тексеремін, иә? Бұл бар екен дейміз. Енді сенің сақтандыру полисің бар ма деймін? Ол айтады, бар дейді. Техпаспортың бар ма деймін? Бар. Техпаспортың ше, ГБО жоқ па деймін? Мен айтамын. Потому что ол ГБО-мен жүрсе, маған толтырады хаттаманы. Полиция тоқтататын болса, переоборудованный. Егер бағана особый отметкеге жазылмаған болса, мына сіздерде тек қана мынау жазылып тұр, дуга жазылмаған. Мынау көлік құралының құрамын өзгертіп тұр ма? Құрамын өзгерткен ғой, заводтан шыққан құрамын. Тура сол сияқты заң бізге де сізге де бір. Түсіндіре алдым ба, Айбол мырза? Енді сіз алып атқан кезде, е? Керексіз. Мынау бізде переоборудованный есептеледі. Мен жол жүрісі қағидасын бұзбаймын. Мен Қазақстан үшін халқына қызмет атқарамын деу керексіз. Түсіндіңіз ба? Әлде сіздердің мақсаттарыңыз басқа ма? Ішкі істер министрлігінің мақсаты не ол? Құқық бұзушылықтың алдын алу. Жолын кесу қылмыскерлерін. Дұрыс па? Ұйқыңыз келіп тұр ғой сіздің. Шаршап тұрсыз ішінде. Білмеймін, ондай қай ұстап тұрып тыңдап тұрсыз. Соны айтып жатырмын. Иә, соны айтып жатырмын да, Айбол мырза. Түсіндіңіз ба? Сіз сол паспорт алып отырған кезде инспектор или жаңа Таймерденов, мынада бар ма осындай переворудың? Мынаны жазып беріңіз, біз басқара алмаймыз. Біз қазақ елінің заңын бұза алмаймыз деп айту керексіз ғой. Сіз айтпасаңыз кім айтады? Халық айта ма соны?
сұрағыма жауап беріңізші. Оны бәрі департаментке барып сұрақтар берсін. Ой, тағы шаршаттым мына департамент. Мен департаментке айтатын болсақ, не істеп жүрсіз мына жерде? Бірдеңе шеше алмасаң, не үшін саған айлық төлеп отырмыз біз? Айбол мырза, жауап беріңіз. Сіз бәрі сізге береді да? Басшы құрамға айтам. Басшы құрам айтады, Астанадан барып сұра асеке дейді. Онда не істеп отыр бұлар? Жоқ, біз айтамыз. Бірдеңе шешпесе. Иә, сол сияқты. Біздің қолымызда емес. Сіздерде, сіздердің қолдарыңызда хаттама толтыру. Мына планшетпен хаттама толтырып, казнить ету, қаражат ету. Сондай болып тұр ғой. Білмеймін. Тоқтатасың қазір ананы. Переоборудование бар ма? Ананың лишний қазір жәшік, жәшігі болса, техпаспортында жәшігің жоқ қой деп, мына КАМАЗға сізге хаттама толтырасыздар. Қалайын көріп отырмыз оны. Дұрыс па? Менің қанша көрермендерім бар? Мына негізі кім қойып берді? Негізінде Бұл мақыл қандай заң бұзып тұр? Бұл автохозяйстводан өздері қойып берген. Атын айтпай жатыр ғой, оны сұрадым ғой. Гараждың ішінде мастер қойдыңыз. Ол заң білмейді. Мен сізге айтайын, мына қандай заң бұзып тұр? Мына қандай заң бұзып тұр? Мен де прожектор берейін сізге, күшті прожектор да. Капотқа қойып алсаңызшы. Білден істей бересіздер да? Айбол, мен өзім қойып тұрған жоқпын. Если өзім қойсам, онда уже мен өзім заң. Айбол, Айбол. Мен көлікті алған кезде бұл осымен бірге келді. Сіз сөйтіп айтпасыз, өзім қойсам. Мен, например, водительмін. Мен өзім қоймаймын ГБУ-ны. ГБУ қоймайды. СТО-ға қойып береді. Мынаны да өзіміз қоя алмаймыз. СТО қойып береді. Онда сізді ана СТО-ға барып хаттама толтырсаңдар. Көлік келген кезде, мына көлік бірге келді осы. Айбол, Айбол, тағы бір сұрақ, ең соңғы сұрақ. Қазақстан Республикасының заңдарын құрметтейсіз ба? Сыйлайсыз, құрметтейсіз және соның талаптарын орындайсыз. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабын білесіз ба? Ол жерде не жазылады? Жоқ. Тоқтаңыз, білеміз дедіңіз ғой, жауап берсеңізші. Оны бәрін білеміз. Жауап берсеңізші, басты деп мені доп қылып теппеңіз енді, жауап берсеңізші. Мен сізге енді соның бәрін жауап беріп тұрмаймын ба мына жақта? Әкімшілік бұзушылық кодексін білесіз ба? Не қызмет бар? Юридический звание бар ғой. Тыңдаңыз, сізге звание бар ма юридический? Знание бар ма юридический? Сізге не қызмет керек сізге? Знаниеңіз бар ма? Знаниеңіз бар ма? Мен сізге айлық төлеуден бас тартамын. Қазір үстіңізге арышағымданамын. Біліміңіз жоқ болса, біліміңіз бар ма? Әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабын айтып білемін дедіңіз, айтып беріңізші енді. Сізге тағы да айтып отырмын, не көмек керек сізге? Көмек сол, 31-ші бапты айтып беріңізші маған. Басқа не көмек? Басқа не көмек? 31-ші бапты айтып беріңізші маған, сол қажет болып тұр. Енді қазір тұра тұрыңыз, келеді, мен өзім көлігімді жасаймын. Сізге басқа бір көмегім керек болса, көмектесейін. А басқа айбол мырза, жолдас аға капитан, қараңыз, жолдас капитан, маған әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабы керек болып тұр, білмей тұрмын. 31-ші бабы керек болса, келіңіз, айтып береміз. Горганға келіңіз, сол жақта айтып береміз. Қазір мен көлігімді кішкене қазір керек болып тұр. Кішкене көлігімді бұзып тұр. Уже жаңа көлік, біздің жаңа көліктерімізді сындырдыңыздар ма? Жоқ, не үшін сіз? Менің қаражатым бар бұның үшін. Яғни сіз өз мүлкіңізді басқармайсыз. Жоқ, бұл енді техника. Техника деп құтылып кете бересің ба? Андай бордюрлардан мына жерге қалай кіресің? Қалай кіресің? Қалай кіресің? Болды, мақұл, келістік, келістік, кірдік. Кешенің ортасына қоймай, мына жерге. Болды, келістік, тоқтатсаң енді. Мынаны, марканы 31-ші бапта жазады. Көлік құралының маркасы танылу керек дейді. Мен танымаймын мына қандай марка. Фоторадар түсінбейді. Ертең халық осын іліп алады. Маркасын алып тастап жүре береді фоторадар ішінде. Кім жауап береді оған? Қараңыз, атам қазақ айтады. Ет сасса тұз себеміз дейді. Тұз сасса не себеміз? Айбол, не қылып отырсыз? Білдің бір сұрақ қоймадың ба? Жаным ашып. Қараңыз, мынау маркасын жасырып тұр ғой. 31-ші бапта не жазылады? Түсі, түрі, маркасы дейді. Жылдамдығы дейді, бағыты дейді. Иә? Жүргізушісі дейді. Анықталу керек осы алты нәрсе. Егер анықталмаса, сот соның пайдасын шешіп береді. Например, сіз қазір фоторадарға түстіңіз, сергекке түстіңіз. Сіз айтасыз, маркасы жоқ қой дейсіз. Мемлекеттік тіркеу нөмірлік беріп, мен жоқ. Мемлекеттік тіркеу нөмірлік менікі дейсіз, бірақ маркасы жоқ қой дейсіз. Өндірістен тоқтатылады ол. Кінәсіз презумпциясы бар ғой әкімшілік бұзушылық кодексінің 10-11-ші баптары. Түсіңіз ба? Сіздің пайдаңызға шешіп беруге міндетті сот. Потому что біреуі дұрыс болмай қалды ма, өндірістен тоқтатылады. Жасырып тұр ма? Ақиқатты айтыңыз, әділдікті айтыңыз. Көрінбей тұр ғой. Көрінбейді. Иә, көрдіңіз ба? Бұл көрінбей тұр. Мемлекеттік нөмірдің бәрі көрінбейді. Мемлекеттік нөмірдің нөмірлік белгіде бір келейік, келіңіз. Келіңіз, сәл жақындаңыз. Жақындаңыз. Айбол, мына мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгісі техрегламент бойынша қай жерде тұру керек? Жауап беріңіз. Мына ішінде тұру керек. Бұл стандартқа сай осы жерде тұру керек, осы жерде көрінікті болады. Мынау не 10 сантиметр бері қарай шығып кеткен, түсіп кеткен 5 сантиметр. Мынау қойылған соң, мына жаққа қойылған ғой, көріп тұрсыз ба? Иә. Онда номерді де жасырып қою керек. Мына екеуінің үкімі бір, мынау мен мынаның үкімі бір. Номерді де жасырып қою керек. Сіздер өздеріңіз біледі екенсіздер де, заңды бұза бересіздер. Дұрыс па әрекет айтып отырған? Номерді де жасырып қою керек. Енді қас қараңыз, тағы бір сұрақ, тағы бір сұрақ. Сіз мемлекеттік қызметкерсіз, біздің құқығымызды қорғайтын, рекламодатель емес, рекламшы емессіз.
Мен сияқты блогер емес. Реклама істеймін мен, блогермін. Сіз ба? Мен не реклама? Сіз айтасыз қазір, Chevrolet компаниясы берді дейсіз. Бұл реклама емес. Солай бер. Chevrolet компаниясы сіздерге құлақтан түйіп беріп отыр, білімсіз. Мен реклама ана болмайды сіздерге. Ертең алып тұрсаң жол. Өтініш. Қадың ана қарасы бар ма? Қарсы 1000 теңге. Иә, иә. Мынаны алып тастау керек. Мынау реклама. Бірақ оған жауап қарастырмаған сіздерге. Мұны сіздер істеуге болмайды оны. Енді қараңыз, бізге қалай берілді, бұл қалай. Шой, қараңыз, қараңыз. Сізге артынан от шығатынын берді. Айдай бересіз ба? Енді басшы құрам. Жоқ, жауап берсеңіз. Басшы құрам бізге. Мына жерінде пышағы тұрған, балтасы шығып тұрған берді. Айдайсыз ба? Простой пример. Айдамайсыз ғой. О, инспектор мұны басшы құрам деп айтасыз ғой. Мына пышақ біздің заңға қайшы еді. Или алдында бір пулемет бар. Газды бастан пулемет атылады. Ha? Айбол мырза. Сіз үйтіп айтып қашпасаңызшы. Тек барлығы жауапкершілікті басшыларыңызға сырт қоймаңыздар. Оны талап етіңіздер. Қаз звонда басшыңа. Бір блогер келді, Аско деген жартыбас келді деңіз. Дым қақпай деген, дым түсінбейді қазақша деп айтыңыз. Мына нәрсені талап етіп отыр заңдылығын деңіз. Тек паспортыңыз да жоқ екеніне көз жеткіздік, дұрыс па? Болмайды ғой, Айбол. Жаным ашиын. Заң бәрімізге ортақ қой. Заң бәрімізге ортақ қой. Неге заңмен біз жүреміз, халық жүреді? Заңды сіздер бұзып жүру керек. Ременсіз жүресіздер. Тағы бір теңге. Көріп отырмыз. Көріп отырмыз. Көп. Ол жүріп атқан кезде, иә, бұл. Боп қалады, ұмыт қалады. Жоқ, оны білмеймін, жүрген кезде оны көру керек. Сіз өзіңіз үшін жауап бересіз, иә? Иә, өзім үшін. Ен жауап берсеңіз шынау үшін. Өзің үшін жауап берсеңіз шынан. Заңсыз ғой. Тағы айтамын, мен қойған жоқпын ғой деймін. Жоқ, сен бүйтіп айтқың келіп отыр да, мен белдік тағып жүремін, олар үшін мен жауап бермеймін деген келіп тұр ғой. Мынау үшін жауап бер. Енді сіз үшін басқа біреу жауап бермейді. Короче, тығырыққа тірелгеннің әңгімесі құрысын дейді адам қазақ. Әңгімелерің жоқ. Заңмен жүрейік, бәрімізге ортақ. Заңды құрметтейді екенсің. Өркекше өзің уәдеңді бердің. Құрметтедің ба? Алхамдулилла, заңды құрметтейді. Заңды құрметтедің ба? Президентіңді құрметтегенің сен. Түсіндің ба? Мен президентім, жат десе жатамын, тұр десе тұрамын. Бір ұрыс соғысып кетсін, Алла сақтасын, бірінші болып мен шығамын күйеуден тосып. Түсіндіңіз ба? Жарайды, мынаны енді заңдастырыңыз, басшы құрамға жеткеріңіз. Аско деген жартыбас келді деп. Мынаны техпаспортқа ұрып беріңіз. Бізде халық қалай ұрып отыр? 100 жүз рет айтып, бесполезно. Бағана да айттық, 2 күн айт, 2 күннен, 3 күннен бер. А, оталдырып жіберіңіз. Әкеңіз, мен білемін оталдыратын. Бәрі соттыңыз. Аккумулятор күш алған шығар. Оталдырып қойсаңызшы. Мен жарайды, астыңыз келмесе, мына ремень болса тағы бір. Енді машина тұрды ғой. Дыбыдың. Мейлі, мейлі. Басқа болса да. Қалай тағып тұрса да разы дейсіз. Машина жүрген кезде, әшейін отырған кезде, үстіп тағып қоясыз ба? Жүрген кезде бұрыстап тағам. Абылай тұрған кезде ана тартылмайды. Тұрған, әшейін тұрған кезде ремень осылай тағып қоясыз, иә? Тұрған кезде мен бәрі осылай деп тағып қоясыз. Айдаған жоқ. Мен сырын білем, оталдырып білем. Оталдырайын ба? Жоқ, оталдырып сізге болмайды ғой, өтініп тұрасыз. Неге болмайды? Мен қаражатым алған машина ғой. Келеді, шақырдым. Кімді? Көреміз. Электрик алып келіп кетті, дабырлайынша. Сол келеді. Сонда жаңа машинаны сындырдыңыздар ма уже? Енді бұл техника ғой. Техника деп сындыра бересіздер. Не қылып оталдым? Сіздерден кейін алғанбыз. Сіздерден алдын алғанбыз. Не қылып мен оталдым? Енді әртүрлі техника, әртүрлі жағдай бар ол жақта. Оны сізге мен жауап бере алмаймын. Мен механик емеспін. Мен көрдіңіз ба? Сіз ештеңеге жауап бермейді екенсіз, да? Мен үшін жоқ. Не өзіңізге жауап бермейсіз, не көлігіңізге жауап бермейсіз. Не іс әрекетіңізге жауап бермейсіз. Давай, короче. Алматының полицейлеріне ренжідім. Вообще заңмен жүрмейсіз, бетіңізге айтайын. Бетіңізге айтайын, заңмен жүрмейсіз. Не жағдай болды ренжідім? Тек күліп тұрып кете береді оған. Не жағдай болды ренжитінде? Міне, заңсыз жүрсің. Халықты не қыламыз? Оталып тұрып еді бағана. Біз мына жерден өткен кезде фарың жанып тұрып еді. 10 минут, 15 минуттан бері тұрып тұр. Техника болған соң, өз сіз айтып отырсыз жаңа көлік деп. Енді бұл мен жаңа көлік болып бір жерін сынып жатқан жоқпын. Бұны бүйтіп айтайын ба? Бұны бүйтіп айтайын ба? Негізі валлахи деп айту исламда ашып отырса ол күнә. Күнә да? Валлахи деп айтайын оталады. Біздің айтайын. Қазір келеді. Аллахтың атымен ант айтып, қазір келеді, оны отандырамыз. Оталады. Әзеке мына жерде бензин ағып. Жоқ, бензин емес. Кондер қойып жатыр беді, іші сап салқын болып тұр бағана. Көрдің ба? Кондер қой деп айттыңыз. Кондердің суы басқа, не, басқа жерде су жоқ. Или сигерсің ба? Не ол? Кондердің суы болған сол жерден ағады. Тап. Не қайтып сөйлеуің керек? Не сиген деген не? Қандай табиғи сөз? Сен боқтадың ба? Балағаттадың ба? Ішінде сидің, астына ағып жібердің. Қайдан білейін? Кондердің суы десең, оны мойындамайсың. Олай айтпаңыз. Жоқ, кондердің суы десең, оны мойындамайсың да? Айта бер ол табиғи сөз. Табиғи сөз әдебиетте танылған сөз. Болатын жер бар, шығатын жер бар. Ана машина кетіп бара жатыр. Көмек сұрасаң, шығасаңшы көмек. Болатын жер бар. Қазір кеттім мен, апаның алып келеді сол келеді. Апартмент деген кетті. Ау, апартмент.
Өзіңізге сәттілік тілеймін, деніңізге саулық тілеймін, минералдарыңызға да саулық тілеймін. Алла разы болсын сіздерде. Бізді аянбай қорқап жүре беріңіздер. Заңсыз жүресіздер, ана кетті белдіксіз. Белдік тақпаған. Өзінше кісі кезінде елбасымыз айтты ғой. Сиво бар, қызыл сиво, как царь и бог деп, ше? Ол дұрыс емес. Ондай жоқ бізде. Сөйтіп айтамыз басқа не, сіздер ақылдысыздар. Заң шығарушы орган ақылдысыз, сіздер ақылдысыздар. Жақсы сау болыңыз. Басқа неге ешқандай көмек керек жоқ? Зеленка, бер зеленка. Аптечка, зеленка. Алды, Никан бастыр. Жақсы, рахмет. Жақсы сау болыңыз. Өте қолың ашық екен, бірақ білімің жоқ. ПТЗ-дан сұрақ қойсам, білем дейсің де, жауап бермейсің. Басшыдан сұра дейсің. Сенің білімің үшін басшы сұрап бере ма? Осындай болып тұр енді полицейлеріміз. Полиция жаңаны жерге тоқтады. Сары белгіге. Көк және қызыл маяк жоқ. Бас.